Мемлекеттік қызметші қандай болу керек? Әділ, қарапайым, кәсіби білімді, адал және парасатты. Елге қызмет ету мінезден атты республикалық байқауына қатысушылар осылай дейді. Сайыс мемлекеттік қызметшілер арасында моральдық әдептілік құндылықтарды насихаттап, олардың шығармашылығын дамытуды көздейді. Оған 200 адам қатысты. Жеңімпаздар үздік эссе, үздік бейнеролик, таңдаулы ұсыныс номинациялары бойынша марапаттарға ие болды. Жер жанатты Жетісу өлкесінің Жазиралы Жаркент өңірінде кішкентай ғана бір Әулиеағаш ауылы бар. 7 ғасыр тарихы бар, 7 құлаш, адамның құлашы бар. Сол жерде бір ағаштың бір түбірден 7 ағаш шыққан. Сол 7 сан киелінігін өзінің бір дәлел ретінде тәуелсіздік алғалы бері 7-ші әкім болып қызмет атқарып жатырмын. Былтыр 1-2 аптадан кейін жұмысқа сайланғаннан кейін өмірге 7-ші немерем келді. Сондықтан енді сол киелі ауылымыз болашақта жақсылыққа келеді.